спортшылар жайлы мәлімет демекші, әйгілі боксшы, олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимовтың әуес ісі жайында не білеміз жалпы? Боксшының күнделікті өмірінен бейнеүзік көрсетеміз, экранға қараңыздар. Бірінші, мына скоростар тексереміз. Бәрі орнында. Скоростың бәрі жақсы. Прогулкаға дайынбыз. Олимпиада чемпионы, ел мақтанышы Ермахан Ыбырайым күнделікті таңертен велосеруенге шығады. Онсыз жұмысын бастамайды. Бұл спортшының ең сүйікті істерінің бірі. Велосипед тепсем, сергіп қаламын дейді Ермахан Ыбырайым. Олимпиада чемпионының дәл осы спорт түрімен айналысқанына 4 жылдың жүзі болыпты. Осы уақыттың ішінде біраз велосипед жинап та үлгерген. Ал қазіргі мініп жүрген күрең жорғасының орны тіпті бөлек. Қаланың әкімі Ахметжан Есен бағамыз сыйлаған еді. Сыйлап тұрып айтқан еді. Мен вело жарыстарға қатысқан кезде, артыма қараған кезде Ермахан сен тұратын бол деді. Әзілдеп айтқан еді. Жақында ғана Алматыда велопробег өтті. Дүниежүзі осы велосипедке отырып жатыр. Ол біріншіден қаламыздың экологиясына жақсы, екіншіден адамның денсаулығына жақсы. Велосипед тебінен басқа Ермахан Ыбырайымның тағы қандай қыры бар? Оны Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы спорт колледжінде бірге оқыған досынан сұрап білдік. Орталарымызда анекдот айтып, адамдарды күлдіріп, оның тамадалық қасиеттері де өте көп. Жігітке жеті өнер де аз. Белгілі боксшы түрлі кәдесі мен табақша жинайды. Шетелге аттанса, сол елден бір естелік ала келеді. Бұл әуестігін білетін достар мен туыстар да өзгелге сапарға шықса, спортшыға түрлі жәдігерлерді сыйлыққа алады екен. Коллекциясындағы әрбір табақшасының өзіндік тарихы бар. Мынау Белоруссиядан келген ескерткіш. Менің атам Ұлы Отан соғысының ардагері, Ұлы Отан соғысында қайтыс болған 44-ші жылы 3-ші февральда. Осы хабарды біз арнайы Белоруссияға барып, біліп, сол жерге ескерткіш қойып, қой сойып, Құран оқытып қайттық әкем екеміз. Сол жерден естелік. Ал мына аттың мүсінін Қарағанды қаласының бір топ спортшылары сыйлапты. 2000-ші жылы Сидней олимпиадасына Ермахан Ыбырайым бастаған толағайшылар Қарағандыдан аттаныпты. Дәл осы мақтаныштарымыз қазақтың атын аспандатқанда жергілікті жұрт сүйінші сұрап осындай композиция әзірлепті. Жалпы спортшы әр кәдесіға ерекше мән береді. Түйе өте қасиетті жануар. Түйе қандай шөл болмасын бәріне шыдайтын. Сондықтан олар маған осы тарелканы сыйлай отырып айтты: Ермахан, өмірдің қандай қиындығы болса да төтеп беру керек. Түйе қалай шөлде жүреді, тура сен сияқты өмірдегі қиындықтарға сондай жақсы жүріп бер деген ойменен осындай тарелканы подарить еткен еді. Олимпиада чемпионы барлық кәдесыйларын жинақтап, болашақта үлкен мұражай ашпақ ойы бар. Белгілі адамның біз біле бермейтін бір қыры міне осындай.